сәлеметсіздер ма? Біліп жүремге жазыламыз. Ассаламу ғалейкум. Карта дегеніміз кәдімгі бүкіл елдер. Я, осы карта арқылы табуға болады. Карта көбіне осылай пайдаланады. Я, мысалы, сіз досыңыздың үйіне барғыңыз келеді. Не пайдаланасыз? Қандай приложение? Әрине, карта приложениесін пайдаланасыз. Қазақстанда ең жақсы дамыған ол Тугиз. Екінші Яндекс. Үшінші Google карта. Осыған дейін Google карта атақты болып келді, оны бәрі пайдаланып жүрді. Одан кейін Тугиз. Тугиз себебі үйдің жері қазақ үй болсын, бәрін көрсетеді. Картадан қай мемлекет, қай материк, қай жерде екенін, қай ауыл, қай жерде екенін көруге болады. Мысалы, Ресей елін таба алмасаңыз, міне, ол картадан біле аласыз. Яғни картадан бүкіл адресті табуға болады. Қазіргі заманда картадан үй қандай түрі, компания нешеге дейін жұмыс жасайды? Я, карта арқылы. Карта арқылы компания ашық па, жабық па білуге болады. Карта арқылы банкомат жұмыс жасай ма, жасамай ма, соны да білуге болады. Карта арқылы өте көп нәрсе білуге. Карта арқылы мысалы сіз массажға барғыңыз келе ма, ол жұмыс жасай ма, жасамай ма, соны карта арқылы біліп, оған звондауға, номерді карта арқылы табуға болады. Тіпті карта арқылы сіз маршрут қай жаққа жүреді, қай жерден кетер, қайда кетер, соның бәрін білуге болады. Карта арқылы сіз Яндекстен такси заказать ете аласыз. Яғни картадан көре аласыз такси қай жерде екен. Яндекс емес, InDriver, кез келген приложениені сіз картадан көре аласыз. Я, міне, мына жерде кетер, сіз мына жердесіз. Ол сіз картадан көре аласыз. Карта дейтін ол баяғы карта емес, құр үйдің адресін, елді көрсететін карта қазір кеңінен дамыған. Ол алға, Так, бірінші картаны біз білеміз, қандай мағына екенін. Екінші ол, сайттарда карта сайты деген бар, просто тақырыптар қай жерде орналасқан, не тақырып, соны көруге болады, ол көп кем пайдаланбайды. Үшінші ол ойын картасы, картоник дейді ғой, уақыт өткізу үшін. Қазір енді жаман ассоциация етіледі, себебі картамен жаман отбасылар бұзылып отыр, көп тоқталмаймыз. Карта жаман, ол любом случае ойнаған. Мен карта ойнамаймын. Сіздер карта не екен білесіздер. Қазір карталар өте қатты жақсы дамып кеткен. Үйдің бет әлпетін көруге болады. Ровно жетуге болады. Карта арқылы самолеттер, қай жерде пойыз, бәрін білуге болады. Карта ол баяғы карта емес. Самолет қайда ұшып бара тұр, соның бәрін білуге болады. Карта арқылы сіздің балаңыз қай жерде кетіп бара тұр, соны да білуге болады. Ондай приложениелер бар. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, сіздер енді карта не екенін білесіздер. Карта баяғыда тек қағаз жүзінде болатын, осында үлкен листок болатын, қазір оның қағазы керек емес, уже приложение арқылы қарауға болады телефонда.